анам бір боксшыны іздеді, үйде сен сабақ оқы деген болады негізінде. Дұрыс. Мен айттым шешем, анама екеуінде алып жүремін дедім. Екеуінде алып жүремін, уайымдамаңыз мама деп. Боксты да алып жүремін, сабақты да алып жүремін деп. Енді Құдайға шүкір, боксшы болып кеттік, солай үйдегі еркектердің артынан қалмай спорт залға барып, басында ол кезде 6-7 жаста болатынмын, басында ойнап, шын айналыспаған болатын ол кезде жас болғандықтан, кішкентай боз бола, оған мысалға үлкен бокстың қырсыры түсініксіз де болады, бірақ сөйтіп ойнап жүріп, боксшы болып осы деңгейге қазір жеттік, Құдайға шүкір, алғыс айтамын әкеме, шешеме.